Assalamu alaykum, toylari o'ng bo'lsin. Operator jigitlari tayin bo'lsa, DJ tayin bo'lsa, jaslarimiz tayin, biz tayin. Olay bo'lsa, hurmatli mehmonlar, jaslar to'yimizni boshlaymiz. Hurmatli mehmonlar, azgana tinchlik saqlab İtibarımızdı ortamızga qaratamız. Aldığınızda Toyman, Showman, Superman, Batman, Wopşim, Menmen degen tamada kelip qaldı. Jas tamada serik jandı orlarımızdan turup, kol şapalaqlar menen kütüb alamız. Assalamu alaykum, kigiler! Şoralar Assalamu alaikum, Kuandık benim Şahnoz'un toyları on bolsun! Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, hürmetli atalar, hürmetli apalar, hürmetli ağalar, hürmetli dostlar, hullası aytkanda hürmetli mimarlar, bugünkü toyumuzga hoş gelipsizler! Bugün de Kigili rayonunda ülken kuanş, ülken toy yağını etkamızı Marat Ağam jene Ayımgül apamız. Qatarda qolları kuandıkta üylendirip, el halkı toy berip, paytaqtımasın öküs kalasında en aldağı restoranların biri, Aziya restoranında gümbirlet toy berip atır, toylar oğun bolsın ağayın. Rahmet, olay basa bugünkü toyımızı, jaslarımızı kol şapalaqlarımen kütüp olamız, bırak mana şapalaq bolmaydı. Rasın aytsam. Şapalak kanday bolat, koriyik şıkane. Ay, rahmet. Nanday kılamız hazır, özü zal yekke bölün tırptı, hürmetli mimallar. Yani on kaptal, şep kaptal. Şep kaptal, şapalak degen de, minerde oturgan ağalarımız, apalarımız, ne jora joldaslar, bär oram şapalak, yaşma. Şep kaptal, şapalak bar ma, körsir şıkane. Miner otama dedin, na, biz apamız. On kaptal şapalak! Maladis. Olay basa hürmetli mimarlar, orlarımızdan tırgan kalda, şapalak tırgan kalda. Bugünkü toyumuzdan şahsatasıgan malikasına aynalgan, kuandık jene de şahnazanı. Kol şapalak ben kütüp olamız, şapalak! Kale kış yigitler toydu basayır. Mimallardı birge kütüp alayı. Kelin küyülerdi ortağa alıp, oyun külkü menen kütüp alayı. Kelin küyülerdi ortağa alıp, oyun külkü menen kütüp alayı. Ekü jastın bakıt toyu toylansın, kutlu bolsun toylarınız ey dostlar. Ekü jastın bakıt toyu toylansın, jene bolsun toylarınız ey dostlar. Toyxanada güzel kızlar var ekin, güzellikte birbirinin bay ekin. Toyxanada güzel kızlar var bolsa, toyxanamız gülenedi her daim. Toyxanada güzel kızlar var bolsa, gülenedi toyxanamız her daim. Ekü jastın bakıt toyu toylansın, kutlu bolsun toylarınız ey dostlar. Ekü jastın bakıt toyu toylansın, jene bolsun toylarınız ey dostlar. Кесек бүгүнкү тоюмузду жакшы тилек дуалар менен ашып алсак.
Ортамызға келеміз, Ырыскүл апамыз, Роза апамыз келеміз, жасларымыздың ата-аналары, Марат ағамыз, Айымгүл апамыз, Юсіп ағамыз, Әмина апамызды ортамызға марат етеміз. Келеміз, жасыл күн ағаларымыз, апаларымыз, келейік ортаға. Ырыскүл апамыз, келейік. Роза апамыз, Ақшагүл апамыз, келейік. Келін ортамызға, апаларымыз. Марат ағамыз, Айымгүл апа, келеміз ортамызға. Юсіп ағамыз, Әмин апамыз. Марат аға, келейік, ортарақ келейік, келін. Ортарақ келеміз не. Тойлары оң болсын, жасылары бақытлы болсын. Ырыскүл апа қайда? Ырыскүл апа, келейік ортаға. Роза апамыз, Ақшагүл, Ақшагүл апамыз, келін ортаға. Ай, рахмет. Юсіп ағамыз бен Әмин апамыз келді ма? Құда-құдағай. Юсіп ағамыз бар, Әмин апамыз қайда? Қане Әмин апа... Юсіп аға, апам қайда? Ырыскүл апамыз келді, е? Тойлары оң болсын. Роза апамыз, ай, рахмет, менің ана жанымның атында екен де. Ақшагүл апамыз, тойлары оң болсын, рахмет. Апа деймін, 18 жасар қыздай болып келген мен түпәлем, көз тимесін. Жап жас болып, Қазақстаннан ба? Түпәлем, көз тимесін. 4-ші класс қыздай болып тұрған қара, рахмет. Апам кеатырма. Олай болса ортада жасылген апаларымыздан тілек дуаларын есте біреміз. Ортамызда жасылген апаларымыз бар бір қатарны. Инінде бар ақ жаулығы, еледе беккем денсаулығы. Бұнынан да көбе берсін ақлығы мен шаулығы дейді. Ортамызда апаларымыз, Ырыскүл апамыз, Роза апамыз, Ақшагүл апамыздан жақсы бір тілек естеміз. Тойлар оң болсын. Ал құрметті жасылар, қадірлі меймандар, мінекей. Менің інім Марат менің келінім Айымгүлдің мінекей тойлары тойларға ұласын, баласына той берді, мұсырман тойларын өткізіп кеуін жәмледі. Мінекей бүгін жасылар тойын беріп атырсылар. Маратжан, Құдайым со жасылар тойы құтлы болсын. Міне қуандық менің келінімнің тойы құтлы болғай, Құдайым. Жасына жас қосылғай, бақытлы жасылар болсын, өмірі ұзақ, мәртебесі бәлент болғай, Құдайым. Хәмме уақытта сол еліне пайдасы тиеді ғой, жақсы инсандар болып жетіскей. Не дейміз, хәмі уақытта со келсеңдер той деп келгейіз Мараттың шаңарағына, Айымгүлдің шаңарағына. Құдайым жасыларымыз бақытлы боп өні бөскей, со үлкен жасылген ағаларының, апаларының жолын берсін. Хәмі уақытта со перзентлеріңіздің арқасында орныңыз төрден болғай, айнын айын, бәрі құтлы болғай. Өні бөсіп ендігі жылы, Құдайым, бүгін жасылар тойы болса, ендігі жылы әлләт тойына келгейсіздер, Құдайым. Бақытлы болсын, дастырқанлар толы болсын, көрсек көрсек тек той үстінде көрсейік. Бақытлы болсын жасылар және бір мәртебе. Ай, рахмет. Ырыскүл апамызға бір шапала құрып қоямыз де. Рахмет. Ырыскүл апа жа, мына жерде тұрып танып отырмын сізді. Мен таңдыңыз ба? Ауа, таңдым. Танымай не қылады? Келін болып түскенде мен ғой бетіңізді ашқан. Хазіл әлбетте. Хазіл әлбетте, апажан, осындай жүзіңізден күлкі тәрк етпесіне, осындай боп жасарып жүре бең, рахмет. Ортамызда міне ана жанымыз, менің анамның атындай болғаннан ана жан деп атқанмын ғой. Роза апамыздан жақсы бір тілек естеміз. Тойлар оң болсын. Ассаламу алейкум. Құдағайлар, жасылар, қонақлар. Міне менің сіңлім менің күйеу бала ең кішкентай баласын той беріп, ел халықты жинап той берді, той тойға аласын. Міне бүгін қамсамол тойын беріп жатыр, жасылар той. Құдайым, қосылып жатқан екі жасымыз бақытлы болсын, өздерінен өніп өссін, үлкен шаңырақтардың иесі болсын. Құдайым, осы баланың барлық жақсы ниетлерінде, осы
ағайлар, хәме отыру несіп еткей. Қызмет етіп атқан сілдеге де рахмет. Келсек, ұсындай ресторанның жақсы тойлана жүре бергейміз. Шапала құрып қоямыз Розафамызға. Рахмет. Енді ортамызда құда-құдаға айтар ептін, енді арнайы шақырайық оларды ортаға. Дұрыс емес пе? Амин апа, рахмет. Ортамызда Шамырат ағамыз мен Айдангүл апамыз келеміз ортамызға. Шамырат аға келеміз ортамызға. Айдангүл апамыз келейік ортаға. Рахмет. Рахмет. Тойлар оң болсын Шамырат аға. Тойлар оң болсын. Мен қайта айтып отырмын. Мен қайта айтып отырмын. Шамырат аға. Тойлар оң болсын. Рахметіне. Аға жанымыз бар. Апа жан келеміз. Келін. Ойбай, міне 3-ші класс қыздай болайық театрда. Мошне боп. Тіпәлем көстемесін. Рахмет. Тойлар оң болсын. Ендігі тілек нәубет. Жасы үлкен ағамыз бар мына жерде. Шамырат ағамыздан жақсы бір тілек естеміз не. Туры жолға тартып келген талайын ағаларым бар аямайтын кеңесін. Жас үлкенге сөз берейік ағайын. Жас үлкенсіз іс басылады демесін дейді ортамызда Шамырат ағамыздан жақсы бір тілек естеміз. Шамырат аға тойлар оң болсын. А халқымызда гап бар ғой. Ақыллы адамның басында шапкісі болады, мұрнының астында кіттей шоткісі болады деп не. Тойлар оң болсын. Ал құрметті қонақтар міне. Марат құдамыз дейінде үлкен той болып жатыр. Тойлары оң болсын. Мына Қуандық баламыз бен Шахназ қызымыздың жастар тойы бүгін. Және бір мәрте оң болсын, бақытты болсын балалар. Үлкен семья болып алдың қатардағы. Семья болып жетілсе берсін. Тойлар оң болсын бақы. Ай, рахмет Шамырат аға, айтқан тілегілеріңіз Алла дәргайында қабыл болсын дейміз. Ортамызда Айдангүл апамыздан жақсы бір тілек естеміз. Тойлар оң болсын. Ассалауму алейкум, құрметті ата-аналар, қызларым, балаларым. Міне бүгін сіңліміз, хамкүйеу баламыздың бақыт тойы болып жатқан екен. Осы екі жас бақытты болсын, өздерінен көбейсін. Құдайымна жай, құдағайдың жайлап жатқан дастарханымыздан тойға жайылсын. Жақсы күндеріңіз көп болсын. Дайын амалық болғай, және бір мәрте тойын тойлаға ұлассын. Ай, рахмет. Рахмет апажан, айтқан тілекілеріңіз Алла дәргайында қабыл болсын дейміз. Ортамыздан 4-ші класс қызымыз бар. Ақшагүл апамыздан жақсы бір тілек істеміз. Қазақстаннан келген дейтіне ашпамыз. Тойлар оң болсын, ашпа. Ассаламу алейкум. Мына тойға келген мешіт қауым, құда-құдағайлар, арасы отын жей жаттар. Бүгінгі мына қайыным менен келінімнің ең кішкене кенже баласының тойына жиналып отырмыз. Со қайыным туған ойбай. Тойың құтты болсын. Тойың тойға аласа берсін. Екі жас бақытты болсын. Елді жинап отырған со екі жас қой, екі жастың өмірлері ұзақ болсын, ісқен себелері мол болсын. Арқашында осындай ойнап күліп тойларды араласа бергейміз. Екі жасқа үлкен бақыт тілеймін. Қуандық балам бақытты бол. Шаңырағың құтты болсын. Рахмет. Ортамызда жас үлкен ағамыз, апаларымызға бір шапала құрып қояйық, құрметті меймандар. Рахмет. Екі адам бір шапала құрса да болады, өздеріміз бөлісіп аламыз әйтеуір. Рахмет. Енді бүгінгі жастарымыздың әкежаларына жақсы бір тілек естеміз. Әкем менің асқар тауым жілік майын жегізген, айнан-айын әкемнен құрбыммен тең жүргізген дейді. Бүгінгі жастарымыздың әкежалары Марат ағамыз, Есіп ағамызды ортамызға бір адым алдыға шықсақ, келеміз. Тойлар оң болсын, жастар бақытты болсын. Кімнен бастаймыз Марат аға? Марат аға кім? Дондон зеке ойнаң болмаса деп. Марат аға жасыңыз үлкен ғой, тойлар оң болсын. Ассаламу алейкум, бүгінгі той меймандары. Мінекей бүгін менің балам, Қуандық баламның һәм келінім Шахназаның бір өмірінің ішінде бір мәрте болатын бақыт той менен құттықтаймын. Денсаулық тілеймін, бақыт тілеймін. Не ойласа өздерінің ойлаған арманларына жете берсін. Не қылдаймыз мінекей бүгін мінекей тойға келіп отырмын. Мына ағайын туғанларға, елімізге, халқымызға бір қызмет ететін бір жақсы бір келін болсын, күйеу болсын. Қызметлері де бір екі жаққа да тең болсын. Сол бақыт тілеймін балаларыма. Һәм менің үйімде осындай тойлар бола берсін, тойларға барайық.
Assalamu alaikum. Ағайлар жиналған. Неге? Кеу балам қуандық. Қызым Шахноза. Бүгін бақыт тойы. Оң болсын. Қуанышларыңыз мәңгі болсын. Денсаулықыңыз бекем болсын. Ата-анаңызға мейірмалы болың. Әйтеу сіздердің үйлеріңізге тойға барып, жақсы күндерде амалықта қатынаса бергейміз. Әмеңізге сол жақсы ниет тілеймін. Рахмет. Рахмет. Құрметті меймандар, осы Марат ағамыз мен Юсуп ағамызды сынабымен сыйлап келген меймандар бір шапалақ ұрайықшы қане. Ай, рахмет, барыңызға шүкір. Енді алла ұшырамыз. Марат аға, Юсуп аға, бер келің. Мен ерге. Юсуп аға, ерге келің. Енді бір-біріңізге қараңызшы, бір-біріңізге. Бір-біріңізге қарап тұрыңыз. О, ана. Енді көз ұрыстырың деп ойнап айтамын. Марат аға, Юсуп аға, халқымызда гап бар. Қарап тұр. Оу, Юсуп аға. Халқымызда гап бар. Күйеу 100 жылық құда. 1000 жылық. Құдалығымыз 1000 жылық болсын деп бір-бірімізді төс қақсырып, құшақласып сәлемдесіп қояш. Келген меймандар шапала құрамыз, е? Ай, рахмет. Құдалығыңыз 1000 жыл, 2000 жыл болсын міне, келің. Орларымызға тұрсақ болады. Енді бүгінгі жастарымыздың анажаларына жақсы бір тілек естеміз не? Сен миуалдарақ, мен дүршемісің. Бойларыңды көрсем, теркемісің. Әр бір алған қаниметлі дем үшін сізге мәңгі мінетарымыз анажан дейді. Анажаларымыз алдымызда аман болсын. Бүгінгі жастарымыздың анажалары Айымгүл апамыз және де Амина апамыз. Яғни АА. Мұшыне. Келеміз. Тойлар оң болсын. Кімнен бастаймыз? Өзіміз ба? Шахноз келінім, қосылып атқан жасларымыз бақытлы болсын, өбірлі шүбірлі болсын, өздеріне ойынып, біздердің жолымызды беріп, үлкен шаңырақ болсын, құдайым. Мына жасыл көлдеріміз алдымызда жақсы тілектерді айтты, құдайым, сол тілектер қабыл болсын. Шахноз аға бүгін туған күнің құтты болсын, ең бақытлы күнің бүгін оң болсын, құдайым. Сол алдымызда не ойласаң, сол арманларыңызға жете бергейсіз, бақытлы бол, өбірлі шүбірлі бол. Алдымызда аман есен, сол қызметтеріңіз екі жаққа беріп жүре берсін. Ассаламу алейкум, құдағайлар. Міне бүгін құдамыз Марат аға, құдағайымыз Айымгүл апа, міне сіздердің шаңырағыңызға бүгін қыз себепті келіп отырмыз. Құдай, міне беріп отырған тойларыңыз оң болсын. Қызым Шахноза, һәм күйеу балам бақытлы болсын, үбірлі шүбірлі болың, өздеріңізден өніп өнің, өніп өсін. Келсек бар, жақсы күнге келеміз, құдайым. Сол қызым сізге келін емес, қыз болып келсін. Күйеу балам мен өзіме балам болып жүрсін. Үбірлі шүбірлі болып, алдымызда аман сау жүре берсін. Ата-енесіне мерімді келін болсын. Сол қызметі берсін екі жаққа, бақытлы болсын. Қызым Шахноза, туылған күнің оң болсын, жасыңа жас қосылсын. Құдайым, күйеу баламмен бірге бақытлы өмір сүре бергейсіз, алдымызда аман сау жүре бергейсіз. Бақытлы бол. Ай, рахмет. Анажаларымызға шапалақ бар ма? Ай, рахмет. Анажаларымыз, келеміз. Алла шығайық. Анажаларымыз бар екен бізде. Не қашығамыз? Айымгүл апа, Амин апа сияқта тұрын. Болды. Ортаңызда тұрайын да. Рахмет. Анажан, бұны нәсірені жоқ. Нәсірені жоқ қой сізде. Біз ұқта қап қойғаныңыз мысалы. Тілек айтып атырып, әсемен деп атыз. Бүгін міне қызыңыздың бақытлы күні, дұрыс емес пе? Қуанышлы күн. Осы күнді арман етіп тұрған сол арманыңызға жетіп атыз. Нәсірене қалай? Сор. Ой, ой деп айтты. Қызынан құтыла алмай тұр деп ойлап қалады ғой. Өтіріктен болады деп қоясыз, бірақ нәсірені көтеріп жүрің. Яқшы ма, Анажан? Анажан, келін түсіріп атыз, қол ұзарды ма? Ұзайды. Тәурақ ұзайды ма? Тіл не? Тіл. Тіл орында. Тіл қысқарады ертең, Анажан. Әлбетте, әзіл, Анажан, ұлыңыздың бақытлы болуын қалайсыз ба? Ау, әлбетте. Амина апа, сіз не, қызыңыздың бақытлы болуын қалайсыз ба? Әлбетте, қалаймын. Екеуінің бақытлы болуын қалайсыз ба? Әлбетте. Қатлау. Қалаймен әл бақытлы болсын қызларың, балалар. Ай, рахмет. Екеуінің бақытлы болуын қалайсыз ба? Әлбетте. Олай болса, екеуінің бақытты болуын қалайсыз, екеуіңіз тыныш жүрің, яқшы ма? Екеуіңіз ұрыспай тыныш жүрсеңіз, бұлар бақытлы болады. Дұрыс емес па, құрметті меймандар? Енді, Айымгүл апа, менің келінім 9 ай 9 күннен кейін
Маған ол перзент туып береді дейтін болсаңыз, Амина апамыздың, яғни Құдағайдың бетінен бір сүйіңізші қане. Келген меймандар шапала құрамыз, е? Рахмет, ай, жаңа көрісіп атсыз ба, не қолды? Әзіл өтті. Амина апа, менің қызым Құдағалесе 2 жылдан кейін Айымгүл, яғни Құдағайыңызға қыз перзент туып береді дейтін болсаңыз, бетінен бір сүйіңізші қане. Ай, рахмет, рахмет. Енді қалқымызда көп бар. Төбі бір шақасы... Мың болсын. Мың болсын дейді. Өздерінен көбірек көбейсін, өздерінен көбірек ұрпақ қалсын десеңіз, бір-біріңіздің бетіңізден сүйіп тұрас, бізде санап тұрамыз. Кетті. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, болды, болды. Қызыңды ойлайшы. Ертең бағу бар ғой оның. Әзіл әлбетті, рахмет. Өздерінен көбейсін. Келеміз, Анажан. Төбі бір шақасы мың болсын міне. Енді, Анажан, келініңізге әзіргі заманның сабыр емене насиаты бар, айтып беремен тыңлап тұрың. Яқшы ма? Шақноза келінжан мен тыңла. Үйінде мамаш жұмыс істейтін әзіргі заманның замана ғой келін емес, қолынан кесе түспейтін мына отырған бұрынғының келілеріндей бол. Инстаграммен араласпай, туысқалармен аралас. WhatsApp-ларды тастап, мақсетлеріңді орла. Facebook-тың логинін қарғанша, мына тұрған енеңнің кеулін қара. Біреудің Twitter-ін оққанша, мына тұрған жігіттің қуандықтың свитерін тоқы. Баланспен телефон толтырғанша, баламен үйді толтыратын келін бол айнанайын. Әзетіп қалдыңыз ба? Айтып айтпысадың бетіне. Рахмет, әзіл әлбетті, рахмет. Келеміз, анашаларымыз орнымызда тұрамыз. Енді әзір бәршеміз, ұтыбарымызды Азия ресторанының мониторына қаратсақ, яғни мониторда Қазақстан. Россияда ма? Қуандық. Россияда інің ба кім? Шахнозан ағасы ма? Ай, рахмет. Келініміз Шахнозан ағасы Россиядан бүгінгі өзінің қарындасын не дейді? Бүгінгі бақытлы күнімен құттықтап жіберген екен. Яғни бәршеміз қарасақ, кеуіндегі жақсы тілекті естетін боламыз. Күттей уақыт керек ба? Қою үшін болды. Бәршеміз ұтыбар мен әзір Құдағалесе Россияда. Ағас кім аты? Амин апа? Тоқтамыз. Тоқтамыз ағамыз, е? Нешін шыл? 97 үйленді ма? Үйлендірің жүші оны жақсы кеген қо. Және бір жыл күтсен оны апқаш көтетін жар оны. Үйлендірің жүші 97 бол, келін жұмсап жүрмедіңіз ба Айымгүл апамызға ұқсап. Ой, бұл деп, ауқаттың тайын ба деп. Рахмет, әзіл әлбетті. На видео қойлайын деп атырмын. Ассалаумалейкум бәршеге, той оң бола берсін. Қарындасым Шахноза, күйеу балам Қуандық, бақытлы болыңлар, сізге бақыт тілеймін. Қарындасым Шахноза, бүгінгі туған күніңмен де құттықтаймын. Өмір жасың ұзақ, денсаулығың бекем болсын. Ата-анамыздың алдында, сіздердің алдымызда, әмеміздің алдымызда аман жүргейсің. Ассалаумалейкум бәршеге, бүгін ағайын туған туысқалар. Сестра бүгін туған күнің құтты болсын. Жасыңыз жас болсын. Ата-анаңыздың, біздердің ағайын туғандарының алдында аман болын. Рахмет барше. Ай, рахмет. Шапала құрып қоямыз. Рахмет. Келініміз Шахназаның ағасының кеуіндегі жақсы тілектерді естік міне. Амин апа, сізге ұқсайды екен, ә? Дәл өзі екен. Ағамның қатынасы жоқ мысалы. Рахмет, әзілі. Олай болса, ата-аналарымыз, апаларымыз нәсілінен көтеріп, ойнап барамыз жасларымыздың қасына дейін, бүгінгі бақытлы күнінің маңлайларынан сүйіп, алтын сақиналары неке жүзіклері болса, тапсырсақ болады. Маэстро музыка кеттік, жасларымыздың қасына ойнап барамыз. Ауылға да сығырай келді деп, ордасында талай ой сайлаған, сарсамаурын аққылманы. Дастархан жайнаған Ағалар енді аяман бол Келді медетте жыршылар Ботадай көздері жайнағаны Женгелерімде бар едай
Алтын сахиналар неке жүзіклері болсас, жасларымызға тапсырамыз, құрметлі ата-аналарымыз. Рахмет. Алтын сахиналары тапсырылған болса, естелік үшін суретке түсіп аламыз жастарымызбен. Ағаларымыз, апаларымыз, жастарымыздың ата-аналары. Естелік үшін суретке түсіп алайық. Келін. Естелік үшін суретке түсіп аламыз. Бүгін міне жастарымыздың тойында қаламыздағы ең алдағы профессионал студиялардың бірі. Бренд синема жігіттері бүгінгі тойымызда қызметте. Яғни бүгінгі тойымыз, бүгінгі жастарымыздың тойын YouTube каналдан бренд синема деп жазсаңыз, турдан туры көре аласыз. Алыста жүрген Қазақстанда, Россияда, сырт елде жүрген ағайларымыз, дос яраларымыз болса, YouTube-қа бренд синема Қуандық және де Шахноза деп жазса, бүгінгі тойымызды турдан туры көре алатын болады. Жақсы күндеріңізде, қуанышты күндеріңізде, бренд синема жігіттері. Және де, бүгін міне Азия ресторанының фотограф жігіттері бар не? Шарт-шұрт студиясы. Шарт етіп суретке түсіріп, шорт етіп шығарып беретін балаларына, шаққан балалар. Рахмет, естелік үшін суретке түсіп болған болсақ, жасылген ағаларымыз, апаларымызға, орларына отыруға рұқсат береміз. Бүгінгі тойымызды тойхананың төрінде тамаша етсе болады. Рахмет, тойлар оң болсын. Жасларымыздың ата-аналары Әділін Әділін суретке түсіп жібереміз, де? Әкежаларымыз. Әкежаларымыз Әділіні Айымгүл апа, әке жаларымыз әдделіні, ана жаларымыз әдделіні, әне. Ай, рахмет. Естелік үшін суретке түсіп болдық ба? Ана жаларымыз келеміз, жасларымызмен біргелікті естелік үшін суретке түсіп алайық, жасларымыздың екі ана жанымыз. Одан кейін қызметтегі жігіттер торт кесуге таярланып жіберсе. Ай, рахмет. Рахмет. Ана жаларымыз, әке жаларымыз, орларымызға отырға рұқсат. Тойханамыздың төрі сіздердікі. Рахмет.
қызметтегі қыз жігітлер тортқа таярланып жіберсе, е? Торт кесуге. Не, бетіне баса жағы месіз ба? Туған күн ба бүгін? Ой бо. Бүгін келінімін Шахнозаң туған күн екен бір шапала құр жіберек ішіміне. Туған күнің мен деп. Ай, рахмет. 22-ке шығып атыр не. Шам өпілейміз бе, анажан? Бұл әз, апарат. Апарат береді әз. Кім пісіріп әкелді? Кім пісіріп әкелді? Өзіңіз бе? Анажаны өз қолылары мен не қызларының туған күніне торт әкелген екен, тапсырсақ болады не? Шапала құрып отырамыз, е? Естелік үшін бір сөрет кетсек міне қолларында торттен. Рахмет. Рахмет. Қолларынан аламыз сортты. Енді бақытлы күніне арналған бүгінгі мазал таған болған торт бар. Жастарымыз қуандық және де Шахноза. Өміріміз осындай торттай мазал болсын деп бір-бірімізге торттан жегіземіз не. Қуандық, үйленбеген жораңнан кім бар? Үйленбеген. Ермұхан. Кім? Ермұхан. Ермұхан, келекші мен қасыма дейін. Келші. Ермұхан. Рахмет, е? Не қыл дейді? Нормальный ма бар? Вот, келеміз. Ермахан, қасына келейік. Тұрмысқа шықпаған падырышкілеріңіз кім бар? Шерін. Шерін кіміңіз болады? Группа, класс. Группа ма? Группа Шерін келеміз ортамызға. Ойна келейік. Шаштары үрбейіп, белді арбайып, көйлегі тұртыйып, қырсы да ұялмай, көзірі тұңғыйып, қарады жымайып, тамырын тартылып, барады ойбай. Қақты? Қақта отыр? Группас қақта отырнан? Сүйерді тұр, Шерін. Сүйерді тұр, сүйерді, сүйерді тұр. Музыка қой Шерінға. Кетті, ойнап келе. Шаштары үрбейіп, белді арбайып, көйлегі тұртыйып, қырсы да ұялмай, көзірі тұңғыйып, қарады жымай. Рахмет. Бұлай тойға келдік ба? Кім? Шерін? Тойға келдік ба бұлай? Е, болады. Бүгін кім? Падырышкың тойын көре алмай отырсың ба? Ішің таржылық етіп көре алмай отырсың ба тойды? Сен тойға келдің, бүгінгі тойды қыздыратын болсаң, ойнауың керек те негізі. Көре алмай отқан болсаң, кәдім жиналысқа келгендей болды. Болды, яқшы келеміз, болды. Қасында тұршы, жемейді ғой сені. Жаңа, не болды әзір қыздарға? Мен түсінбей жатырмын, мен оны түсінбей жатырмын, не болып кетті? Бұларды не үшін шақырдым? Әзір сіздің досыңыз тұрмысқа шықпаған, сіздің жораңыз үйленбеген. Бұларға да жұғысы болсын деп торттан ауыз тигіземіз. Сілердің жолыңызды берсін бұларға да міне. Ай, рахмет. Рахмет. Не болады анау? Көплеу бершіш. Үйленсін тезірек. Ай, рахмет. Рахмет. Қолларына бер жүр. Қолына. Қолына бер. Әзір 1-2-3 демен келген меймаларға тез торты таусып қайтас. Кім шаққан екен көрейік. 1-2-3 кетті жұғыр. Yeah.
келем дегенше тазалап тұра ғой мынаны кім? Тап тазы новый қылып. Келе ба? Мына уже келді мына. Тарелкасын жумасаң болады. Яғни кім еді атымыз? Атымыз бүгінгі тойымызды қуандықтың жоралары қыздырып атқан екен, яғни Ермұханға шапала құрып қояшы. Рахмет. Орнымызға отырсақ болады, сізді орнымызға алып кетеміз. Алып кет. Ай, рахмет. Рахмет. Жасларымыз, өздеріміздің сыйлы орларымызға отырсақ болады. Қуандық Шахнауза орларымызға отырамыз. Енді құрметті меймандар, әтебарымызды ортамызға қаратып жіберсеңіз, аз ғана уақыт сіздердің, неғылдай, уақытыңызды алатын боламын. Бүгінгі міне жасларымыздың тойын жасырген ағаларымыз, апаларымыздың дуа тілегімен ашып алдық. Енді ортамызда тілек болмайды. Және бір мәрте қайталаймын, ортада тілек болмайды. Сауға сәлемдеріңіз, тілеклеріңіз болса, міне Brand Cinema мен сіздердің отырған жеріңізден болмаса, ойнап атқан жеріңізден кеуліңіздегі жақсы тілеклерді естетін боламыз. Бүгін міне жастар тойыма, жастар бап болып өтеді. Және бір мәрте ескертіп өтейін, бүгінгі тойымыз турдан туры эфирде болып атыр. Яғни алыста жүрген достарымыз, жораларымыз болатын болса, YouTube каналға Brand Cinema деп жазса, яғни Қуандық Шахноза деп жазса, бүгінгі тойымызды турдан туры көре алады. Яғни прямой эфирде бүгінгі тойымыз. Рахмет. Олай болса, ортамызда сіз келген әзіз меймандар үшін ортамызда жанға жағымлы ешіл-намаларымыз болады. Ортамызда келеміз ортамызға. Мен ойын шігіттер бар екен, бүгінгі тойымызға арнайығы сауға ретінде. Келеміз. Старт дэнс ба? Кімнің атынан? Ортамызда Асанның балдызы Султанның атынан бүгінгі тойымызға сауға ретінде Старден жігітлерін шақырып қойған екен. Мархамат. Шапалақларыңыз, Старден жігітлері. Рахмет. Енді ортамызда жұлдызлы мейманымыз бар. Бүгінгі тойымызда жұлдызлы мейманымыз. Эстрадамыздың жарқын жұлдызы. Өзіне жарасы ықыласметлерге, ықыласметлердің жүректерінен орнын алған. Көплеген хит қосылардың иесі. Қайын жұртына қызмет көрсеткен артист Алпамыз Абдыразақ. Қол шапалақ. Әулем ара, салам алейкум. Қосылып атқан жасыға бақыт тілейміз. Тілек айтқан әкелеріміз, аналарымыз бақытымызға аман болсын. Сол инсалардың құрметлеріне әжайып қосылардан бастаймыз, мархамат. Тойларың мұрат болсын, бақытымызға аналарымыз, әкелеріміз аман болсын. Бақытлы перзент болу бәршемізге несіп етсін. Әй замала жолдасым, ұмыт кеулін мұңласым, ада болмас бұл тәшвіш, біраз кеулін тым алсын. Ей замалар
Hostlarımızdan berşi, toy mimarlar hürmetlerine acayip sazlarımızdan bu adı berşi, mimarlarımız hürmetlerine hostlarımızdan toylar berşi, manik olsun. Ауылына барған сайын Яр болайын ұшқын келсе Пәр болайын ұшқын келсе Ләбін тиіп ешкін келсе Шерін шекер пал болайын Ләбін тиіп ешкін келсе Шерін шекер пал болайын Жеңіздерің елге пайда Жігітлер ішінда шайда Сүйген ярың болма қайда Сүйсен өзім яр болайын Сүйген ярың болма қайда Сүйсен өзім яр болайын Яр болайын ұшқын келсе Пәр болайын ұшқын келсе Ләбім тиіп ешкін келді Шерін шекер пал болайын Ләбім тиіп ешкін келді Шерін шекер пал болайын Телмініп қара көзіне
Hiç bulmasa ak yüzünü Yalgız muhat kal bulayım Kara kuzlu karımdasın Ya gülmüsün ya gülayım Çetip şürsa kanıklasın Ağılına bargan sayın Çetip şürsa kanıklasın Ağılına bargan sayın Çetip şürsa kanıklasın Ağılına bargan sayın Devam edemez. Çok çok kostlarımızdan, Karakalpakşan amalardan, toy mimarlı akımetlerine. Berçin mimarlarımız oyun zaafla karşı akıramız. Soydun sana oyun zaaf, toy mimarlı akımetlerine. Soy kanamızda Berçin mimarlarımız oyun zaafla karşı akıramız.
Azar коллектив. Yaşamasın mimarları, Aktau'dan Azar Bazar Uluk'tan atıran kıyımız, Aktau'dan Şirin Apa'nın hürmetine başlarımız. Yaşamasın mimarlar hürmetine dostlarımızdan Aktau'dan Asars Bazar Uluk'tan atılan jende Aktaulu mimarlar Şirin Apa'nın hürmetine dostlarımızdan. Dostlarımızdan sıraları boyunca toy mimarları Aktau'dan Şarap Attı'nın atrancasına baktığımız Aktau'dan Şarap Attı'nın sıraları boyunca. Yaşamasın mimarları Aktau'dan Şarap Attı'nın atınan casına baktığımız Aktau'dan Şarap Attı kayda.
Көңілдеміз қосларымыздан Қуандықтың Ақтаудан Ұлықбек ағасының атынан жасыға бақтыңыз. Ақтаудан Ұлықбек ағасы атынан жасыға бақтыңыз. Ямахал, ямасал, мәңге дау, біз билеген әндер ау, әндер ау керім. Вечердан қалмайтын, қалмайтын, таңды таңға жалғайтын кездер ай дедім. Сұлу қыздар қайдасың сол баяға, сендер жайлы естелік бал ғой әлі, қайта оралмас шақтар ай, жүріп тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасың сол баяға, бал сезімдер жүректе бар ғой әлі, қайталанбас сәттер ай, қайта оралмас сәттің ай. Қуандықтың Ақтаулы ағасы Ұлықбектің атынан сұралары бойынша. Шашымда бигуди, чинури, 99 жигули, астымда жаңа. Қыздарға баратын, қаратын, терезесін қағатын кездер ай бала. Сұлу қыздар қайдасың сол баяғы, сендер жайлы естелік бал ғой әлі, қайта оралмас шақтар ай, жүрек тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасың сол баяғы, бал сезімдер жүректе бар ғой әлі, қайталанбас сәттер ай, қайта оралмас сәттің ай. Өмідеміз қосыларымыздан төм еманның құрметлеріне Асан Үсенінің құрдасылары Али Құралдың атына құқтаймыз. Асан Үсенінің құрдасылары Али Құралдың атына жасыға бақтаймыз. Той базымы қалқымның дәсталларда жырланар, оңжақтағы ақ отау ұл перзентке арналар. Той базымы қалқымның дәсталларда жырланар, оңжақтағы ақ отау ұл перзентке арналар. Әмме жуырып шауып, мейманның кеулін тауып, ағайын жүр қоңсылап, жүр бір келікте той сауып. Ел бие һәм жігітлер, ерте таңнан қызметте, қонық жайымыз тайын, келген мейман ізетте. Ел бие һәм жігітлер, ерте таңнан қызметте, қонық жайымыз тайын, келген мейман ізетте. Шапшаққа тандыр-тандыр нан жапқан, жеңгелерім шапшаққа тандыр-тандыр нан жапқан. Мейман күтіп той сауып, әкеуілерге жол тапқан. Қонақ күтіп той сауып, әкеуілерге жол тапқан. Қаде алын жеңгелер, кепкіріңді күйдіріп, қане түсін ләскеге, көрген көзді күйдіріп. Қаде алын жеңгелер, кепкіріңді күйдіріп, қане түсін ләскеге, көрген көзді күйдіріп. Қауым әдеміз қосыларымыздан төм иманлары Қуандықтың бәрші жезділері атыран сұралары бойынша Қаразың әзілерінен болады бәрші жезділерінен атыран қаймыз. Сәлкіл әзе бұл қызман, қызышман бірден бірден. Сәлкіл әзе бұл қызман, қызышман бірден бірден. Ләзгені ләзге деп ойнан, ләзгені ләзге деп ойнан.
Yaşamın son iman hükümetlerine kuandıkların her şeyi cizlilerinin sıraları boyunca. Yaşamasın imanlara her şeyi kullandıktan yüzlerinin adına okuyamaz. Қосларымыздан Асанның досы Ақтаудан Малик Жамбыл Мұхабаттың атын алқаймыз. Асан досы Ақтауский Малик Жамбыл Мұхабаттың атын. Алматы менің шырайлы қалдым, Атырау Ақтау мұнайлы қалдым, Ақтөбе Орал ұнайды маған, туа өскен жерімде. Шымқала менің шын қамал еді, Астана менің мұз қалам еді, Көкшетауым бар қыздан әдемі. Жолдасы бар қонап үйді паналам, Қазақстаныңа жетпейтінін түсіндің бау сарала. Париж, Дубай, Лондон, көлдің жүлдің көрдің бәрін арала. Қызыл қара теңіз толқындарын айтың қайттың жағалам. Үші түті десін жолдасы бар қонап үйді паналам, Қазақстаныңа жетпейтінін түсіндің бау сарала. Сәлке, күнче, жадырманды. Spend a lot of money, money, be back to go. Those are realness, after all this, baby, honey. Paris, the Dubai, London, London, ben de gördüm, şöyle gördüm. Kazakta geldim, senin de gördüm. Kaçıp bu şerim, benim de gördüm, ay. Hasan'ın dostu Aftodan, Malik Jambal, Muhabbat'ın adına atlayınız. Muhabbat'ın adına. Tolkundarın, aytın, aytın, şakalan. Öşü tutu besin, şuldozu bar, konağı büydü bana.
Kazakstan'ına şetbitinin düşündün bu sarala. Paris, Dubai, London, öldüm, şöldüm, kurdum, beren aramla. Kızıl Karadeniz, dolgunların, aydın, kaydın, şakala. Öşü dödü besi, yoldozu var, konağıydı panala. Kazakstan'ına şetbitinin düşündün bu sarala. Дома демес фасалмазан, куандыктын ажапасы, Рыскүлдүн атыран жасага бак демес ажапасы, Рыскүлдүн атыран кайбыз. Бир аду кыз муң ойларга салды, эч жүрөк кенин башкача кузгалды. Карып бүгүн ак көрүп келейин, көздөрүңүз дым ядымда калды. Бир аду кыз муң ойларга салды, эч жүрөк кенин башкача кузгалды. Yaşamısı mimana hürmetlerine Kuandık'tın acabası Rıskül'den atıran kaymaz. Sulu suluğum, şanda juluğum, minin suluğum, gözümün suluğum. Sulu suluğum, şanda juluğum, minin suluğum, gözümün suluğum. Sulu suluğum, şanda juluğum, minin suluğum, gözümün suluğum. Devam edemez hastalarımızdan Şımbaylı Duymimaları Marat Ağa'nın acabası Jiga Gül Apa'nın atıran hastalarımızdan acabası Jiga Gül'ün atıran casına bakmayız. Şımbaylı şankıtkan balalık şağın Yeglenmez, yeglenmez vakit kasağı Nakasğa aylanı atar tasların Кешегі дос яралла, бүгін басқаша. Накасқа айланы, атар тасларын. Кешегі дос яралла, бүгін басқаша. Жүрілім жамала. Марат ағаның ажапасы, Жыға Гүлдің атыран қосарыңызда. Жамаллар алдында жақсы дизеле Кешегі көргенімнен бүгін басқаша Басқаша, басқаша, сірә басқаша Жыға Гүл апаның атынан қаймыз Тіліңізге сөйлейді, білі басқаша Басқаша, басқаша, өмір басқаша Алдамшы бұл дүнияда, бәрі басқаша Дом әдеміз қостарымыздан Ақтаудан Ұлық ағасы атыран жасыға бақ деміз Ақтаудан Ағасы ұлықтың атыран қостарымыздан Көршімді талайды, ажарын арайлы Әмірім жүр Сен маған лайықсың басқаға қарама Ақ қуды
Ақтаудан ағасы ұлықтың атынан қаймыз. Айнекен жұлдыз ба, жарқырап тұрмыз ба, әдемі әнімді арнадым сол қызға. Шәудіреп жанарым, сен іздеп барамын, Астана ару ай қайдасың маралы. Ау, жүрегім айықсын, сезімді бағала, сен маған лайықсың, басқаға қарама. Аққудан алмайсың, көңілім толама, күл берсем алмайсың, осылай бол. Дәм етеміз қостарымыздан, зөм имамлары қуандықтың ағасы Асанның сұрағы бойынша қостарымыздан. Ағасы Асанның атынан саламатып жасыға бақ деміз. Жамбыл мектеп 97-лердің атынан Борис құрметтеріне шығыңыз. Плевать на комплименты, я пусть тебе чуть заберу тебя в лучшее место. Где-то верн доста. Где-то верн доста. Жамбыл мектеп 97-лер атынан қаймыз. Где-то верно доста. Әдеміз қосларымыздан Ермұхан Жұрасы атыран жасыға бақтымыз. Жұрасы Ермұханның атыран. Әдеміз қосларымыздан Жұрасы Батконың атыран сұрағары бойынша жастар бапымардан Жұрасы Батконың атыран. Hips don't lie, and I'm starting to feel you, boy. Come on, let's go, real slow. Don't you see, baby, see it's perfect. Babe, I know I'm on tonight. My hips don't lie, and I'm starting to feel you. Jurassic Park, gonna not run just a little bit. Дәм әдеміз қосларымыздан Шыңғыс Қуандықтың жездесі атыран. Жездесі Шыңғыстың атыран. Шыңғыстың атын атаймыз. Музыка.
Devam edemez Hasan dosta transferde kuandıktın şuraları. Amir Altınbek'tin atrafındayız. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy in the club trying to have some fun. Stunner squad, you know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club. Yaşamasın mimaları Hasan dost atıran kuandıktın şuralara. Amir Altınbek'tin atrancasına bakıyoruz. Amir Altınbek'tin atran. This is why I'm hot. So my chest, oh my god, I feel like an astronaut. Hey yo, party right here, you gon' dance or what? Hey yo, Mr. DJ, turn it up. Don't this shit make a nigga wanna. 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 Don't everybody, let's get into it. Get stoned. Yaşamasın mimaları Jambul 97'leri atrancası kaplar değil mi? Jambul 97'leri atran. Jambul 97'leri atrancası kaplar değil mi? Şaknozun berçe klaslas kızlara ballara atrancası kalmak demez. Şaknozun berçe klaslas kızlara ballara atran. Yaşamız soyumuz mimanın salamatif yasağı partiden yaşamız jende Şaknozun jiyeni Yerkin Bay'dan atıran kıyımız. Şaknozun jiyeni Yerkin Bay'dan atıran jende salamatif atıran kıyımız. Şaknozun jiyeni Yerkin Bay'dan atan jende toyumuz mimanın salamatif atırancası kalmak demez. Красивый, дорогой мужчина, лучшие красотки у меня на вилле.
лучшие красотки, красивые как сливы. Золотая карта, будь лучше ксивы. Лучшие друзья, это мои активы. Белый пин залетает танцпол. Мои джиги рядом, токен газпол. Здесь красивые девчонки, карагол. Мы кидаем их тик на стол. Ревжан, мы с вами на нахрен отдельно. Саламатиктің атына мархамат. Рахмет. Рахмет, бәрше мималарымыз ойнаған аяқ қолларымыз салмасын дейміз. Орларымызға отырып алсақ, ортамызды ашып алсақ. Бәрше мималарымызды орларымызға отырып қалуын сұрап қаламыз, құрметті мималар. Рахмет, бәрше мималарымыз орларымызға жайғасып аламыз. Ай, рахмет, шаршап қаған шарсы ойнай бер. Рахмет. Естелік үшін суретке түсіп болды ма? Естелік үшін суретке түсіп болған болсақ, жасларымыз ортаға шығайық. Одан кейін қызметтегі жігіттерге бүгінгі жасларымыздың love story-ін таярлап қойса, е? Бәрші мималарымыз сынышылықты сақылып, әтібарымызды ортамызға қаратсақ. Және бір мәрте бір айтып өтейін, бүгінгі тойымызда қызметте қаламыздағы ең алдағы профессионал студиялардың бірі Бренд Синема жігіттері бүгінгі тойымызда қызметте. Бүгінгі тойымыз тікелей эфир, яғни прямой эфирде болып атыр. Ютубқа Бренд Синема деп жазсаңыз. Рахмет, апа, тойлар оң болсын. Ютубқа Бренд Синема деп жазсаңыз және де Қуандық Шахноза десеңіз бүгінгі тойымызды турдан туры көре алатын боласыз. Олай болса бәрші мималарымыз Азия ресторанының мониторына тыбарыңызды қаратсаңыз бүгінгі тойымыздың, яғни бүгінгі жасларымыздың love story-ін біргелікте тамаша етеміз. Бүгінгі love story-імізді қызметте болған өзіміздің ініміз Саламатиптің.
Және де біздерге осындай ажайы видео таярлап берген жасыларымызға, яғни Love Story-ді Саламатипке бір шапала құрып қояқшы өзіміз әнімізге. Рахмет, енді ортамызға бүгінгі анажаларымызды мұрат етеміз. Бүгінгі жасыларымыздың анажалары Айымгүл апамыз және де Амин апамыз. Келейкші, менің қасарымызға келеміз анажаларымыз. Айымгүл анажанымыз, Амин апамыз. Келің, анажан, тойлар оң болсын. Келеміз ортамызға. Шаршап қалмадыңыз ба? Нәсірене қалай? Жақсы, жақсы. Жақсы ма, зор ма? Зор, зор. Нәсірене қалай? Зор, зор. Зор ма? Рахмет. Және бір мәрте тойлар оң болсын, жасылары бақытлы болсын дейміз. Енді бүгінгі ұл қыздарымыз өздерінің қуаншылы, бақытлы күнінде анажаларымызға кішігірім сауғамыз бар дейді, тапсыруға рұқсат етін анажаларымыз. Олай болса, құрметті меймандар, ітібарымызды ортамызға қаратамыз. Ортамызда жасыларымыздың анажаларына деген сауғасы. Мархамат. Тек сен арқалы, алғыс алдым, тек сен арқалы. Сен тауымсаң, сүйер арқамды. Ана жаным, барыңа шүкір. Анам деп жаз, төккелер азба. Бауырқым боп, шөккелер азба. Мехір көрмей, өткелер азба. Ана жаным, барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақтымда өзің. Ана жаным, барыңа шүкір. Ана жаным, барыңа шүкір. Айтсам да аз, қаншама рахмет. Ана жаным, барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім. Балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақтымда өзің. Ана жаным, барыңа шүкір. Анажаларымыз алдымызда аман болсын, шапала құрып қоямыз, құрметті меймандар. Бақытымызға аман сау болсын дейміз, рахмет. Естелік үшін суретке түсіп алған болсақ, анажаларымыз орларымызға отыруға рұқсат. Осы қолларымызда гүлдей болып ашылып жүре берің әрдайым анажаларымыз. Ай, рахмет. Рахмет, құрметті меймандар. Рахмет, орларымызға отырсақ болады. Рахмет, естелік үшін суретке түсіп алған болсақ, орларымызға отырсақ болады. Анажаларымыз, рахмет, бақытымызға сау болың. Әрдайым аман болыңыз. Ол қызларыңыздың қызығын көріп жүре беріңіз. Рахмет, анажаларымыз, рахмет, орларымызға отырсақ болады. Арқайын суретке түсетін әк қол кейіне. Келеміз. Тездестірейік апаларымыз. Естелік үшін суретке түсетін болсаңыз. Кеткен кетар мен шу ердаман. Бір дискота бір бардаман. Мен хоппа хорда ездаман. Чал ойнасын, чал.
бері қараймыз, еселікшін сүріп кетсеміз, нәсірінеміз көтереміз. Бүгінгі сілердің қызметіңізде не Азия рестораның фотоғыр жігітлері бар, бренд синема жігітлерінің фотоғыр жігітлері бар не? Рахмет, рахмет, орларымызға отырып аламыз. Жасларымыз келеміз, мен қасыма келейік жасларымыз. Қуандық Шахназа келеміз мен қасыма. Болды, яқ, болады үш жер. Енді, Қуандық, бүгінгі жораларыңдан кімдер бар? Классың әдделіні, группа деген әдделіні бар ма? Бәрі жоралар ма? Залдың баллары бар, и өзіңнің жораларың бар, кегейлдегі. Ақтаушылар коллектив бар, е? Енді ортаға жораларыңнан шақырамыз енді әзірі. 10 жігітті шақырып берсең маған. Яқшы ма? Кім бар ортаға бірінші шақыратын жігітлерден? Батыр. Батыр, келейікші ортамызға. Жораларың ба? Бірінші жораңнан 5 жігіт шақырамыз, одан кейін түрін өкі ма? Бір кестеген, одан ақтау, ақтау екеуі, залдың балары. Батыр, ойнап келеміз, музыка, кетта! Тойлар оң болсын, Батыр. Екінші. Талос. Кім? Жоралар, Талос. Таулас? Талбас? Талуас, Талуас. Дұрыс қой. Талуас келеміз. Музыка. Шошаң-шошаң. Үйлендің бе? Үйленбедің бе? Тұрмысқа шығып кетпей әйтеуір жүріп. Кім? Әмір. Әмір келеміз жорасы. Келеміз. Төртіншісі? Әзиз. Әзиз келеміз жорасы. Жібер ғана кетті. Мұртазин, рахмет, музыка. Мұртазин келеміз, Әзиз. Музыка, ойнап келеміз. Рахмет. Қатының өлтіреді ғой, шашаңлай бермеші іш. Бесіншісі. Бөлемнен Толик. Бөлесі? Толик. Толик па? Толик келеміз ортамызға. Музыка. Бөле ма? Бөле дейді. Бөлем, бөлем үшін өлем дейді. Анерден бері қара ойнап келеміз. Толик ке музыка қой ашқаны. Кетта. Бос, бос, газыге бос, газыге, газыге. Ойна, сөзіге, сөзіге. Рахмет, енді осы жерде тұрамыз. Енді болды, жораларың болды. Енді осыларға қаршығатын және балалар керек. Жаңа залдың балалар дедің, ақтау дедің, екеуін қосамыз. Кім? Аббас. Аббас, зал ма? Зал. Залдың балалар Аббас кетті. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. Аббас сөйлер оң болсын. Не қылады, залды не қылады сіздер? Жинейсіз ба? Залда отырасыз ба, не аласыз? Тренировка. Қандай іспес? Зюдо. Зюдо? Молодец, айнан. Қадабат па, әйтеуір. Екіншісі? Ақтаудан Манас. Ақтау Манас келеміз, кетті! Бөл! Бөл! Рахмет. Рахмет. Манас анақ лезінгі болатыр ғой. Бір ритмге түсіп ойнашы іш, Манас. Үшіншісі? Бір бөлем бар, Тимур деген. Бөле Тимур ма? Тимур келейкші бөлесі. Рахмет. Төртіншісі. Кім бар төртіншісі? Асан, Асан. Айбек басын ба? Екеуде ма? Айбек. Айбек келеміз ортамызға. You shot me, then you got me, and I'm like damn, you know, pom pom. I see the satisfaction in your eyes. Айбек, кел, неқа кел. Айбек, неқта тұр. Кім о, біреу? Төртеу болды, біреу қалды. Кім?
Sultan, zaldan. Zaldan Sultan gelemiz ortamızga ketdi. Кам, аз, на залдын балдар көбүнчө матта жүрөсү, э? Сал тартып мен билеми? Ким билет? Рахмат. Энди ортамызда 5 жигит, 5 жигит, ягъни азыр башкача оюн болот расы. Эн тойларда көрдүңүзбү, көрмөдүңүзбү? Башкача улума бүгүнкү тойда атмосфера башкача болсун. Азыр 5 жигит усундайп катары избез туруп алабыз, усундайп. Избез. Мисал мен биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү дегендей. Шаккан жигитлерди биринчи коямыз. О, залдын балдары. Келемиз неха. Иско маган жардамдыңыз. 5 жигит. Сал алдыга келемиз. Болду. Өнерге келейік міне, мына сызыққа. О, болды. Алып келеміз, екеуін шығарамыз. Енді общий әзір 5 жігіт командан атын қоямыз. Ортамызда эстапета деген жарыс болады. Өздеріңізге бір команда ат қоямыз. Қандай ат? Ойласамыз. Қандай? Қарекен, Қарекен шапала құрып қояшы міне. Ай, рахмет. Қандай ат? Арал, арал. Арал? Арал шапалақ! Айдан айдан. Келеміз, енді реквизитлерді келеміз ортамызға. Келін. Қазір, яғни қарекенге қызыл белсі бет, аралға көк белсі бет. Енді нан үстіне отыра алмайсыз қой. Кім еді атың? Аббас. Аббас, мынандай бір шетіне отырып, ана кішкентай кезі айдайтын еді қой. Білесің ғой? Е, қали, мынандай отыра аламыз ба? Андай отырамыз, андай не қыла қой. О, ана сүйтіп тұрып аламыз. Енді екінші затты әкелейікші. Иско. Әкелеміз. Яқ, тұра бер, тұра бер. Таярланып тұрым. Қалталарды әкелейші. Иско, қалталарды әкеш. Жоражан, әкелеміз. Ортамызда қарекен және де протип арал болады. Кішкентай балалықты, яғни бақшадағы уақияларды естейтін боламыз. Мен қасыма кел. Иско, мен қасыма. Рахмет. Рахмет, Иско. Осы жерде естатты жылжытпаймыз. Мына жерде қалта. Қалтаға қайтарсын, қоян боп секіріп қайтатын боламыз. Белсебетті тастап кетеміз, қалтамен қайтамыз. Секіріп қайтасын. Белсебетті сүйтіп айдап барамыз, қайтарсын қалтамен секіріп қайтамыз. Кім бірінші ең соңғы тауысса, солар чемпион. Аббас және де Әмір, дайын ба? Балалықты еске аламыз, кішкентай балаларды былай шығарамыз. 1, 2, 3, кетті! Аббас, молодец! Әне! Абайлы шығыл түсті, кетті! О! Әзірде Арал командасы алдында кеатыр. Оу, мұна қарекен, молодец, мұна жын. Кетті! Ха! Арал командасы молодец! Қарекен, давай, қарекен! Айна, айна. Не қажы жоу. Кетті! Ең соңғы адам ба? Арал командасы? Ең соңғы ма? Шүгір! Кетті! Жырттанын! Не қылды? Шүгір кетті. Бұда, о, болмайды, болмайды. Кім әзіз? Болмайды. Яғни, бірінші орын әмменіңіз көрдіңіз. Арал командасы шапала құрып қоямыз. Подаркілерін әкелейші, Иско. Бүгінгі тойымызда басқаша подарки бар, бағана подаркілерді берейікші. Кімде? Бағана апарып тастап кетті ғой сүйерге. Әкелеміз подаркілерін әкелейік. Алпамыз ағаға беріп кетілді ғой бағана подарки. Е, о, әне сол подарки. Әкелеміз. Бір қатар болып тұрып аламыз жігіттер. Мынаны кім жыртқан?
қайтарсын тіқіп бересің енді. Дім, ертең тойған естідім мен. Рахмет. Яғни бірінші орынға бір қымбат лауым берейінші мен. Айнанайым бар, орында тұр бар. Айыр болсыз бұлай. Тәуір сұт. Бүгінгі тойда. Нарманысын. Екі құлағы да істейтін берейін ба? Зәрәт күсін. Рахмет. Бүгінгі тойымызда не? Естелік ретінде. Қалекеңді ашсын. Аббас, қалекеңді ашсын. Саған мүмкіндік бар, Аббас. Молодец. Шапала құрып қояшы міне Арал командасына. Рахмет. Өзіңіз бөлісіп алыңмен, еріпқа тимей. Бөлісіп ашыш, бершіш. Адам нермін шығып, қарекең, қарекең деп, ұтылып қалған несі. Бөлесін айтынан жүрсін, шығылып, адам ауруын төк. Рахмет, ортамызды қыздырған жігіттер қарекең және де Арал Шапала құрып қоямыз, рахмет. Орламызға отырсақ қолады, рахмет. Орламызға отырамыз. Рахмет, кішігірім енді осы келген меймандармен ойнайтын боламыз, келеміз, келін. Келін ортаға. Келін тәреп, қайық бетте сен ағайын туысқаларың көп. Мінек бет ма, анерге шығамыз. Хаммеміз ұтыбарымыз ортамызға қыртамыз, ане қабар. Сен мінек қойын жора жолдасың, нерге кел. Жора жолдасыларың хаммесі жиналайық мінерге. Жора жолдасылары, мінерде залдың балалары, бәріміз жиналамыз. Әзір кішігірім ойын болады. Келініміз тәреп күшілі ма, я болмаса, кеу бола тәреп күшілі ма. Достымыз қуандық тәреп. Хаммеміз қосыламыз, апалар, бер кел. Қызлар, бер, нерге келін, қызлардың қасында тұрың. Апаларымыз, сұрамыз, нерге келеміз, бәріміз. Келін, бір қызық ойын болады әз. Екі жақты аняқта музыка кетеді, балалар сол музыканы қосылып қайырмасын айтатын боламыз. Ол музыканы сіздер білесіз, хит болған музыка. Әзір келін тәреп күшілі ма, е болмаса жігіт тәреп күшілі ма. Бірінші жігіт тәрептен басылайық, бірінші музыка кетті. Сен менің жүрегімді елеп алған. Қап-қара көзілі. Молодец. Оталамыз ба? Оталамыз ба? Жиналамыз, жиналамыз. Келін тәреп бәрін. Оталамыз ба, апа? Кетті онда, жаңа музыка, жібер! Сен менің жүрегімді елеп алған. Қап-қара көзілер, айтылып сөзілер. Нәқтағылар, қосылып отырамыз, апа жалылар. Келін тәреп деп жаңа, жарыстырып отқамыз қо. Одан кейін, кімнің аяқ киімінің несі? Прокат қалған жоқсы ба, ертең түсіріп, не өп жүрмен, сен кім есі ба? Екіңіз бірдей ағаңыз қо бір жерден. Кім алды қасында қосылып? Бер соған. Яғни, әзір бірінші мойскадан жігіт тәреп сәл басымлау болды. Дұрсы емесі ба? Екінші мойска кетті, таярланамын жігітлер. Ача деп атқанда жеген затлар ұшып атыр ғой бері қарап. Тайым ба, келін тәреп. Кетті. Ана бір апаның өзі 32 тісі бар екен, сол көрініп атыр айтыр. Үшінші мойска балалар, ұтамыз болды. 2-0 кетті. Қолтығың жыртылып кетер әстен. Дағамза көтерді ғой. Тайым ба? Міне қосылып отырамыз неқтағылары. Ашпаларымыз тап жаңа мойска. Кетті. Нормал, не? Бұлай. Бір ашқо берейік ба? Екке бір. Екке бір ма? Екке бір бол. Дұрыс емес ба? Ең соңғы музыка. Е, тенге-тен болады, е, отады. Қойт тұр. Тенге-тен болады, е, отады. Кетті. Заведу мотор, хапу шури соры. Чем выше горы, тем ниже приоры.
Аталамыз ба? Жиіп қойын деп отыр қонау. Біріншісі Лада Седан, одан кейін Бақлажан. Түсінікті ғой. Кетті музыка жібер. Сторы, заведу мотор, хапущу рессоры, чем выше горы, тем ниже приоры. Берейік па? Екі-екі болды ма? Болды. Екі-екі болса тең болды. Енді кім? Қуандық, келеміз. Келеміз үші жерге. Келеміз. Үсейт тұрамыз. Келін. Кішігірім енді сіздерге де бір ойын өткерейін енді. Қазір Қуандық Шақназа, яғни сұрау жауап болады. Кімге тиісті болса, сол бір адым алдыға атады. Екі оңызге тиісті болса, екі оңыздан бір адым алдыға атасыз. Түсінікті ғой. Кетті. Бәршемізді тұбарымызды ортамызға қаратамыз. Бүгінгі жасарымызға сұрау жауап. Жаным екеуміз бірге болып, ата-анамызды қуантып, ағайын туысқанларды, дос яраларды жинап, ұсындай етіп, гүмбірлетіп, той берейік деген кім? Шапала құрып отырамыз, молодец. Жаным екеуміз бірге болып, ата-анамызға бір-бірінен сұлу, бір-бірінен гозал, ұл қыз перзент туып берейік деген кім? Сен туасың ба, қуандық? Айтып атпан ғой, кімге тиісті болса, сол бір адым алдыға атады. Үйде басылық кім? Маладыс. Көкінияның басылығы кім? Мазалы ауқатларды пісіретін кім? Сол мазалы ауқатларды жейтін кім? Сол мазалы ауқатларды жеседі семірмейтін кім? Дұрыс қой, енді екеуді абарық қой. Үйде ақшаны көп тауатын кім? Сол ақшаны хаз етіп сауатын кім? Үйде ұрыс шығаратын кім? Анауам атқан нес? Егерде ұрыс шықса, сол ұрысты жайғаппен басатын кім? Жастарымызға шапала құрып қоямыз, рахмет. Келеміз. Қуандық Шақназа келеміз. Орларымызға келеміз. Енді бір жағына хазіл сұрау жауап болды, бірақ бір хазілдің ішінде бір шынлық бар. Енді ортамызға қызметтегі жігіттер келеміз. Қуандық, тойлар оң болсын, Шақназа, біздерге де жұғысы болсын. Бүгін мен міне өзімнің атымнан, және де бүгін міне оператор жігіттер Бренд Синеманың атынан, және де Пайтақ Тамасының Оқыс қаласында ең алдағы ресторанның бірі Азия ресторанының администрациясының атынан, және де DJ жігіттердің атынан сіздерге бақыт тілейміз. Дүниеде мен бақытлымын деген шаңырақтар сіздердің бақытыңызды көріп, хауес етіп жүре берсін. Енді Қуандық, келген меймандарға, ата-анамызға, дос яраларымызға деген мінедаршылық тілегім. Әуелім бар, баршаңызға ассаламу алейкум. Бүгінгі тойға жиналған барша қауым, сіздерге рахметлер айтамын. Көп-көп бізді сыйлап келген, біздің сыйлап ұзақтан сондай қадемлеріңіз басып келіп отқаныңыз үшін рахмет айтамын. Біріншіден, мына тойдың осындай болуына бір Алланың қалауы деп білемін. Одан кейін бұған себепші болған әке-шешем. Осы тойды тойдай, ешкіні қойдай қылып отқанда әке-шешем болады. Оларға рахмет айтамын. Және де менің осы бір жұбайымның әкесі, анасы, туған туысқанларына да бәршесіне рахмет айтамын. Не қылдеймін? Баршаңызға осындай үйлеріңізде той болсын. Әмеңіз бақытлы болсын. Рахмет. Қаттылау шапала құрып қояйық Қуандық досымызға. Рахмет. Ешкім қап қоймады. Әмесіне рахмет айтты, біздер қап қояды кеміз со. Рахмет, хазіл әлбетті. Енді бүгінгі тойымыздың маликасына айналған Шақназа келінімізде міне даршылық тілегін естеміз. Мархамат. Әуелен бір, әмеңізге ассаламу алейкум. Бізді сыйлап келген қонақлар, рахмет сіздерге. Сіздердің үйіңізге барсам, сондай тойларға бара берейік. Әмеңізге жұлсылы болсын. Ай, рахмет. Жастарымызға шапала құрып қоямыз. Олай болса, бәрші ағайын туысқаларымыз, достарымыз бар уақытта ортада келін-күйеу валисін тамаша етіп қаламыз. Ар жағына ойын зауығымыз давам ететін болады. Ортамызға келеміз. Жастарымыз, айтур, андай, таярланған музыкаңыз жоқ па, айтур? Бармен қандай?
Болды. Ортаға келеміз. Бәрші мималарымыз, телефонларымыз бар қо. Фонариклерін жағып, атмосфераны өзгертеміз. Әзір ортамызды бірақ холодный фанталар болады. Кішкентай балаларымыз күйіп қамау үшін ата-аналары қасларымызға аламыз. Ортамызда келін кеу валис болады. Қазақша таптымау сені деген музыканы диджейлерден сорап қалсақ. Қазақша. Қазақша музыка. Қазақша музыка. Соған таярланып келген екен жасларымыз. Алдында айтып қойғанда жүді жақсы болар еді. Табылды ма? Қасында мың алқамыз. Жасларымыз бақытлы болсын дейміз ортамызда. Қуандық және де Шахноза. Келін кеу валис. Алаң боп жаным жүрегім, соғатын ауыр жүрегім. Кімді мені жеткізеді деп армандарыма үміт те баяды, таусылуға да таяды. Бақыттан күдер үзіп жүргенде таптым ау сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім. Таптым ау сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім. Таптым ау сені. Сарып тоңып жүрдім мен, сағыну деген күйді де мүлде. Ұмытқанымда жеңіліп санамнан, жай таба алмай ғаламнан. Бәрінен күдер үзіп жүргенде таптым ау сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлде жаралы жан едім. Таптым ау сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім. Таптым ау сені. Өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім. Таптым ау сені. Қосылып атқан жасыға бақтылымыз, жұтылыңыз мәңгі басын. Тойханамыздан жәді жәй бойын зауқаға бәрше мейманларымыз шақырамыз. Сой мейманы ажағасы Асанның атынан қосыларымыздан болады. Ажағасы Асанның атынан құлаймыз. Қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташам ұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған кейде. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құташам ұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Ешамысы мималары ажығасы Асанның атыран қосарымызда.
Если я тебя люблю, если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Құдаша оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жолпыр көйле, жарасып үстіңі құдаша мұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сейде. Жолпыр көйле, жарасып үстіңі құдаша мұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сейде. Сұралары бойынша қостарымыздан сөй мейманлары Амир Берген ұл болсын шаңырағы атынан жасыға бақтаймыз. Сөй мейманлары Амир Берген ұл болсын шаңырағы атынан қаймыз. Ішкі сұрларымды қалем сезгендей, қиял бағынан табармам сені. Өзім ше сағынып қолым жеткенде, кеткенімді Yaşamız ve mimarlar hümetlerine Amir Bergen ol bolsun şağına katran ostarımıza. Қостарымыздан бәрше палуанлардың атынан Аббаздың сұралары бойынша қостарымыздан сөй мейманлары палуанлардың атынан Аббас құлайды. Бәрше палуанлардың атынан Аббас құрметтеріне ұшамыз. Нарахайте меня.
Сұралары бойынша қосыларымыздан жұрасы қобылан Нұрланның атынан қаймыз. Бәрше көшесінің балалары атынан құлаймыз. Жұрасы қобылан Нұрланың атынан және де бәрше көшесінің жігітлері атынан. Баши пачки, жұж бачкуи, нары хати, автопати, мен бал бол, я в Алматы. Двигаюсь красиво, дорогой мужчина, лучшие красотки у меня на вилле. Лучшие красотки, красивые как слива, золотая карта, будь лучше ксивы. Лучшие друзья, это мои активы. Белый пин залетает танцпол, мои чики рядом топим газпол. Здесь красивые девчонки каргол, мы кидаем их деньги на стол. Раздар на рахате, болтар на рахате, и мин на рахате. Дәміз қосыларымыздан томималары бәрше бөлелерінің атынан жасыға бақ деміз. Бәрше бөлелерінің атынан ұқаймыз. Хочу импланты, звоню врачу. Кто меня не любит, я вас не слышу. Вы просто мне завидуете, я молчу. Я не молчу, когда я хочу. Я не продаюсь, но за деньги, да. Мой продюсер говорит, ты поп-звезда. И, кстати, мой продюсер, это мой муж, да. Я не скажу в ответ ничего на хейт. Я не скажу привет, если бабок нет. Слышу любимый звук, это звон монет. А не там, где не рук, это мой концерт. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу, да. За деньги, да, за деньги, да. За деньги, да, за деньги, да, деньги, да. Бәрше, бәрше, бөлелер атынан жасыға бақтыңыз. Дома дәміз жастары баптамалардан соң меймандар құрметтеріне. Ақтаудағы ағасы Ерланның атынан жасыға бақ дейміз. Ақтаудан ағасы Ерланның атынан. La vecina no sé qué bebió, el vecino no sé qué prendió, a la gente no sé qué le dio, pero todo el mundo está loco, todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco, y yo solo sé que montaron. Ақтаудан ағасы Ерланның атынан құлаймыз. Дома дәміз сәмималары әнісі Жасқаның атынан жұрасы Батконың құрметтеріне ұшамыз. Әнісі Жасқаның атынан жұрасы Батко ұшамыз.
сенен тек Ашық болып қалдым саған кенетті Жорасы Батконың атыран жасыға бақтымыз інісі Жасканың атыран. Өтеміз қостарымыз Антон мималары Ақтаудан Дауран досы атыран жасыға бақтымыз Ақтаулы миман Дауран досы атыран Жамысы миманлары, қуандықтың көлесі Нұрсултанов Тимурдың атыран жасыға бақтымыз. Көлесі Нұрсултанов Тимурдың атыран. Нұрсултанов Тимур атынан жасыға бақтымыз. Бөлелер яшамыз. Әдемісі миманы қуандықтың көлесі Нұрсултанов Тимур атынан жасыға бақтымыз жамыз.
Ama demez dostlarımıza. Baylık tula dalası, ilim pazlar tulası. Soymimallara berçe kudalardan atlan, yer şoktum hürmetlerine dostlarımıza. Ben Beruni balası, baylık tula dalası, ilim pazlar kalası, kara kalpak yelinde. Yaşamız mimarlara kudalardan atlan yer şoktu hürmetlerine yaşamız. Yaşamısı mimarlara kudalardın adıran cahsına baktığımız yer şoktun hürmetlerine. Hey. Devam edemiz dostlarımızdan dayısı Yülübay Ağa'nın atan Jende Aktau'dan Uluğbek Ağası atan cazsığa bakıyoruz. Gülüm əsim Rauşan, Şanımdı menin şaulağan kızıl Rauşan. Vaxıtta seni bağlarım kızım bolsan, özümde araydım, bağım dep karayman. Kızıl Rauşan, şamarday bolan kız yazıp şüzüm kalsam, nep nesip kuralgın, özünsün gül arman. Yaşamız dayısı, Yülübay Ağa'nın atıran cazsığa baktığımız Aktau'dan Uluğbek Ağası atıran kayımız. Basta tırmas ayaulı jastığım ay. Kızıl Rauşan kol burğan sensin bağım. Sensin, senşi. Şanım, şanımdı menin şaulağın Kızıl Rauşan. Vaxıtta seni bağmarım kızım bolsan, özüne arayım, bağım dep karayman. Kızıl Rauşan, karlarday bolan kız yazıp şüzüm kalsam, nep nesip buralgın, özümsün gül arman. Devam edemez dostlarımıza, Murunduk, Marat Ağa'nın Murunduk balası, Bayram'ın atıran dostlarımıza. Marat Ağa'nın Murunduk balası, Bayram'ın atıran cazsığa bakıyoruz. Kalaganın kaygına
сен іздеген бай адам болғаным жетпейді ме саған бай ай іздейдім мен байдың қызы бай ғана мен жердемін сені көңіл айдама қарапайым отбасында ер жеткен шаруаның баласымын жай ғана ағарманна айдам дейік айдама бақытыңды байлық үшін байлама мен ауылда тұрғым келеді өзіңмен ал сенің ше қалағаның қайғала яшамыз сомималары Марат ағаның мұрындық баласы Байрамның атына ешеміз. Сұралары бойынша қосарымыз Аймұрза, Махмуд коллективі атынан жасыға бақтымыз. Аймұрза, Махмуд коллективі атынан. Yaşamız kolektifi Aymurza Mahmut'un adına. Бәрше қуандықтың бөлелері атынан жасыға бақтыңыз. Ешкінге айтпа, астар дамыты. Айдет бой план, что все это заработало. Гонишься за модой, пистер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Ментом гиктым артап, жоқ, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь шаг. Где реагенты, чек не глаза. Қуандықтың бәрші бөлелері атынан жасыға бақтыңыз. Дом әдемі сөмей малары Асан, сенің құрдаслары Құрал Алик, Асылбектің атына. Күлейін ұмалында қатылы, бір сөзіне кетчіреме дұқ қарына.
Hasan senin kurdaslara kural aliktin atraf vermez. Yaşamasın mimarlar hürmetlerine Haydos, Salgat, Zaldın balları atıran yasağa baktığımız o mimarlara Haydos, Salgat, Zaldın balları atıran. Dostlarımızdan Şahnoz Hanım'ın ise Şıngıs'ın soruları boyunca. Şahnoz Hanım'ın ise Şıngıs'ın adına destek almak demiş. Ақтаудан Айбектің атынан жасаға бақтыңыз. Дома демес фасларымыздан зомималары Алибек Ақтаудан ағасы Алибектің атынан жасыға бақ демес Юсуп ағаның атынан құтқаймыз сығанымызда Ақ күлеккеген көк күлеккеген құрбыларым да бар Бақ дәулеттеген нұр дәулеттеген кластастарым да бар Ақ пакетпенен көк пакетпенен сарқынтарым да бар Алағайын бітті сау болыңдар
Сой миманы Юсуп ағаның атынан жасыға бақтымыз. Залыбек Ақтаудан ағасы құтлайды. I'm a rock star. The people give me money. I'm a rock star. King star. Give it to me party. Even pasta. I'm a rock star. The people. Құрбыларым да бар, бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарым да бар. Ақ пакетпенен, көк пакетпенен сарқыттарым да бар. Алағайын бітті сау болыңдар. Сұралары бойынша қосларымыздан темір берген ұл досының атыран сұралары бойынша. Шер язайды сән қаттырар бармағым, сені яқшы көрәт едім мұхаббат. Бен хана бұл ұчырашулар ядымда, бақтан роса құван кәнім ядымда. Амма мәңгі қалмадың күйанымда, алыслардан Yaşamın soy mimanı hürmetlerine. Sıraları boyunca temir bergen jende ol bolsun şağırağa katıran jasa kalmak deyimiz. Yürek kurgur ıldamlarını kumsaydı, kanı bir zümge şu onlar kaysaydı. Menge gerek sen de yana etsaydı. Alıslarda kalıp muhabbet ilk muhabbet doim yodda qolarkan goh eslasang yuragingni tilarkan har insonning boshida shu bo'larkan shirin xotira bo'lding-ku muhabbat kimda xato kimda Жәнді жәйіп жастар бақымардан дауым әдеміз. Қуандықтың женгесі жәнді әжіпасы Ританың атынан той миманы Шыңғыздың атынан жастаға бақтыңыз. Жастар бақымардан Қуандықтың женгесі әжіпасы Ританың атынан той миманы Шыңғыздың құрметтеріне ұстарымызды. When I ask you're hiding from me, mm-hmm. Confusing thoughts and mystery, I see our love was just a fantasy for me.
You play me like nobody. When you are everything for me. You shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like damn. Bum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why. My soul is hollow. I know what you're hiding from me. Baby, tomorrow I'll see what you want me to see. D.I., D.I., baby, D.I. You shot me, then you got me, and I'm like damn. Yeah, bum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. Yeah, bum, bum, bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. Yeah, bum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I'm looking at you and I'm asking why. Дамы дана соми мана асан сеннин курдасы куралдын шаңырагы атына жасага бак дейбиз. Асан сеннин курдасы куралдын атына жасага бак дейбиз. Hasan senin kurdası kuraldın adına kıyamaz. I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump, my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump. Thank you.
merveille. Alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. Alors on danse. Aziz soymalar da kanamızdan cuma günü son kanamalarda. Alors on danse. Alors on danse. Toyxanamızda jumaqlaucu son qalamalardan toy mimarları Quanışdın acığası Hasan Ay Jamal Şağranğa taqmayız. Qarağız toxtab al sözümde çatdab al süyemin özümde şürəkke saxtab al buldu. Ay buldu. Qalalıqsın batdım aynaldım qımbatdım süyemin özümde şürəkke ot çaqdın janna. Atpaq qoyla qatpa. Hədimi şapşat şürədə şürədə nazdalıq gözlər atpa. Olsan da alpız kilədi kilədi figu uğraşır kın işte. Boy jetkin ətimi gülədi kilədi kilədə. Ay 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 atpa qoyla qatpa. Hədimi şapşat şürədə şürədə nazdalıq gözlər atpa. Olsan da alpız kilədi kilədi figu uğraşır kın işte. Boy jetkin ətimi gülədi kilədi kilədə. Sıralara boyunca konserimizden Kuanıştın acıqası Hasan Ay Jamal çağırağı attan fıraymız. Şürede şürede nazlanıp gözler atpa. Tosan da alpız kiledi kiledi figü uğraşır kın işte. Boy jetkin ətimi gülledi kiledi kiledi. Aziz toy mimarları osumen toyxanamızdan alğan saz söhbətlərimiz o jumağına jetti. Kelin görərimizdən ajayib sazlar men toyxanamızdan şıxarıp salamız. Hizmetiniz zere sıra naiziye boldı. Şöptülüğünüz bağın kubasın. Ajağası Hasan Hüseyin'in adına jumaqla uşu son qınama bu adı izler. Bərşi mimarlarımızın hürmetlerini ajağası Hasan Hüseyin'in adına jumaqla uşu. Koşe! Кофе в аккурате, билдым зрежь в аппарате. Еду быстрее, тем катты, денег много, тек платты. Мен нархать, кыздар нархать, мен греч парь на халате. Я Версачи, стал богаче, едем в куплых быстро, под бачми. Белый дым залетает танцпул, мои чики рядом только газпул. Здесь красивые девчонки карат-бул, мы кидаем митинг на стул. Кыздар на рахате, балдар на рахате, эльмин на рахате, и кыздар на рахате. Ажағасы Асан Сенің атынан жұмақлау үшін амаларда. Кыздар на рахате, балдар на рахате, эльмин на рахате, и кыздар. Лучшие друзья, это мои активы. Мои чики рядом только газпул. Все красивые девчонки карат-бул. Мы кидаем митинг на стул. Жастарға бақытымыз қаламыздан жайып сазлар мен келін көлеріміздер шығарып саламыз. Жұптылыңыз маңғы болсын. Қызметіңіз де ресторан айзе болды. Жастарға бақытымыз жайып сазлар менен қаламыздан келін көлеріміздер шығарып саламыз.